Трейдинг, биржа әлеміне келген, енді бастап жатқан жандар мен новичоктардың, яғни новичоктардың жіберетін басты үш қателігі. Дәл қазір осы қателіктерді сіздермен қарастыратын боламыз. Мен, Ұлжан Маратқызы, халал трейдинг эксперті. Қалай осы бір қателіктерді жібермей, дұрыс нарыққа орнығу керек, соны ашып айтатын боламын. Алғашқы новичоктардың жіберетін бірінші орындағы қателігі – ол нарыққа эмоциямен келу. Яғни дәл қазіргі уақытта Қазақстанда трейдинг, биржа деген дүние тренд болып, елдің барлығы айналысып, жан жақтан оңай, жеңіл түрде ақша тауып, байып жатқан секілді болып көрініп, дәл сол эмоциямен, иә, биржа әлемін зерттемей, саналы түрде бір қандай да бір мамандық ретінде қарамай, жеңіл желпі тез баю жолы деп келген кісілердің бірінші қателігі осында. Себебі сіз сол эмоциядан шыға алмайсыз, сол эмоция сіздің, былайша айтқан кезде, түбіңізге әбден жетуі мүмкін. Екінші қателік – харам жолды таңдау. Иә, сіз үшін жалпы табыстың халал харамдығы маңызды емес шығар, бірақтан да харамның түбінде өте үлкен қауіп бар. Яғни харам түрде казино, ставка секілді биржаларды, брокерлерді таңдап алу, онымен қоса маржа, кредитный плечо қолданып сауда саттық жасайтын болсаңыз, оның түбі жақсылыққа алып бармайды және де сіз ол жерден ешқандай да плюске шықпай, керісінше, өте үлкен жоғалтуларыңызға тап болуыңыз әбден мүмкін. Екінші өте үлкен жіберілетін қателік осы. Сондықтан сіз нарықтан дұрыс түрде, жаңағыдай, орнығып, табыс тапқыңыз келсе, харамға мүлдем жоламаңыз. Үшіншісі – дұрыс білім алу, дұрыс ұстаз таңдау, дұрыс биржаны таңдау және де алған білімді тұрақты түрде не істеу, практика жасау, еңбек ету. Иә, әрине, бұл биржа, трейдинг әлемі казинодан айырмашылығы, иә, бұған дейін айтқан болатынбыз, ол жерде қара жұмыс жасалмаса да, мимен жұмыс жасалатын болады және де соған дағдылану, алған білімге кішкене еңбек ету, практика жасау, қандай да бір тұрақтылыққа не істеу, бейімделу. Жалпы биржа тәртіптілер мен жаңағыдай тұрақты адамдарға мүмкіндік береді деген қағида бар. Енді сіз новичок болып, биржаға енді ғана қадам басып, осы бір қателікті жіберіп жүрген болсаңыз, не болмаса биржаға енді ғана қадам басайын деп жатырған жан болсаңыз, осы бір үш қателікті жіберіп алмасаңыз, онда сізге биржа көптеген мүмкіндіктерін және де ақша табу мүмкіндіктерін сізге беретін болады. Осындай ақпараттармен толық танысып отырғыңыз келсе, біздің каналға тіркеліп алыңыз.